Достым, бұл үйдіңде жөндеу жұмыстарын бітірдік ау. Иә, ешқашан бітпейтін шығармыз деп ойлап едім. Көз қорқақ, қол батыр деуші еді ғой. Сен бүгін ақшаны алсақ үйге қайтасың ба? Иә, қайтам. Ауылда анам сырқаттанып ауырып жатыр. Қазір отбасының жағдайы мәз емес. Шынымды айтсам, үйде менен басқа жұмыс жасайтын адам жоқ. Сен енді ауылға барғанда анаңа бір жақсы дәрігер тап. Емделсін, денсаулық керек қой. Бәрі жақсы болады, уайымдама. Анаң жазылып кетер. Рахмет, айтқаның келсін. Ой, айналайындар ай, әбден шаршадыңдар ау. Сендерге әбден риза болдым, жандарым. Мінекей, мынау адал еңбектеріңнің ақысы. Рахмет апа. Рахмет апа, көп-көп. Еңбектеріңді бағалап, ақшаны артығымен беріп отырым, жаным. Екі ай бойы тыным таппадыңдар, бақытты болыңдар, жаным. Рахмет. Сізге де рахмет. Асымызды уақытылы бердіңіз, барлық жағдайымызды жасадыңыз. Енді жаным, бұл үйді жөндеу деген оңай шаруам екен. Әрине. Мен де екі ай бойы сендермен сөйлесіп, уақыттың қалай өткенін білмей де қалдым. Жолдарың болсын онда. Рахмет. Рахмет, апа. Жақсы. Сау болыңыз, апай. Жақсы. Балламау, ақшаларың абай болыңдар. Аха, жақсы, сау болыңыз, апай. Рахмет көп-көп. Е, апа, тыңдап тұрмын. Балам, күнім сол. Қалың қалай, амансың ба? Апа, мен жиналыста отырмын, сөйлесе алмаймын. Кешір, кешір күнім. Көптен хабарласпағаннан кейін қалдарыңды білейін деп едім ғой. Ана, кішкентай құлыншағымды, немеремді сағындым. Апа, мен жиналыста отырмын дедім ғой. Түсіндім бәрін. Амансың ба? Амансың ғой, қайым апай. Жанымды жеген жалғыздық болмаса, басқаның бәрі жақсы ғой. Өзің қалайсың? Жақсы. Мына зейнетке шыққалы болса, ана немеремді ойнатып жүрген. Өзің нағыз апасының баласы ау дейім, ә? Иә, апасының баласы. Жеке меншік. Анасы тәтті мәтті алып келсе, апама деп тұқ қояды ғой. Осы немере болмаса, кәріліктің мәнісі бар. Дұрыс айтасың. Осылардың қылығына қарап марқаясың, мәз боласың. Немере деген жақсы ғой, шіркін. Айтпаңыз. Балалардың жұмыстан келетін уақыт болып қапты ғой. Бізбен бірге жүрсеңізші. Шай ішейік отырып. Рахмет, рахмет, жан. Жарайды ау. Хадия, кеттік үйге. Қалима әжей дәл осы сәтте өзін ешбір жақыны жоқ, Жапанда жалғыз қалған адамдай сезінеді. Балаларының білім алу үшін өзінің бірнеше жерде жұмыс істеп, демалыссыз, арпалыспен өткен өмірі еріксіз есіне түскен. Сондықтан бұлар қаңырап бос тұрған, ешбір қызығы жоқ үйіне қайтқысы келмей, орындықта ойға шомып, ұзақ отыра берді. Не болды? Тыныштық па?
Мазаң болмай тұр ғой. Тыныштық, бәрі жақсы. Әлде жұмысында бірдеңе болды ма? Жоқ, аман есен. Апам хабарласқан бүгін. Түсінікті. Я не дейді? Не деуші еді сол баяғы? Майра, білесің ғой, менің уақытым жоқ. Мен ертелігі жұмыстамын. Одан қалса құрылыс алаңындамын. Сен деген келінсің ғой, арасында уақыт тауып барып кіріп шықсаң болатын еді ғой. Тоқтар, сонда сенің жұмысың жұмыста, мен сонда еріккеннің ермегін істеп жүрмін бе? Баласысың ғой, өзің хабарлас, маған ал дейсің. Жарайды, қойшы, ол саған дауа жоқ екен. Мен шаршадым, ұйықтаймын. Бойың кәдімгідей өсіп қапты. Мінекей, сен жалғыз сұрамасын деп, кеше мына әдемі гүлді қасыңа сатып алып келдім. Енді екеуің бір-біріңе қарап, бой түзеп өсесіңдер. Ей, түс көзілісінде менің қал жағдайымды біліп кетуге келе жатқан ғой. Қазір, қазір ашам. Ой, айна алайын. Майра тайым кеп қапты ғой. Келгенің жақсы болды, түскі ас ішіп кететін болдың. Қалай, ана менің кішкентай құлыншағым бала бақшасына барып жүр ма? Өзін әбден сағындым. Қарағым, не болды? Тыныштық бөзі, амансыңдар ма? Телефонға маза жоқ, апа. Қайдан тыныштық болсын? Жұмыспен басығап жүреді балаңыздың. Неге мазасын ала бересіз? Ойбай, шырағым ау. Не деп тұрсың өзі? Мына жөндеу жұмыс басталғалы екі айдан асты. Бір-бірімізден қабарсыз қалдық. Қабарласқаның айыбы жоқ шығар. Қарамағында мыңнан аса адам жұмыс істейді. Сондай компанияны басқару оңай деп ойлайсыз ба? Шырағым ау, баламның менімен сөйлесуге бірер минут уақыты жоқ болса, жарайды, бұдан былай хабарласпай-ақ қояйын. Сізге не жетпейді, апа? Ерге кеміңіз жоқ па? Әлде тамақ қазарусыз ба? А? Міне, тоңазытқышыңыз аузы мұрнынан шығып тұр. Бұдан басқа не керек? Пәтеріңізді керемет деп жөндеп берді. Ал сіз мазалай бересіз, ештеңе жақпайды. Бұндай жанымды жылтпайтын қаңыраған үймен дүниенің маған керегі жоқ. Сіз теледидар көресіз бе? Қаншама зейнетақы алып отқан адамдар тамаққа мұқтаж болып отыр, апа. Сіздің жағдайыңыздың барлығын жасап бердік. Басқа не керек, апа? Сонда да тыныштық жоқ. Одан былай, апа. Мазамызды алмаңызшы. Я, я, жақсы. Тұрғын үйдің құрылысын осы бір жарым айдың ішінде аяқтауға тиіспіз. Жақсы, түсіндіңіз ғой? Аха, сау болыңыз. Алло, Майра, қалайсың? Мен бүгін түскізіңіз кезінде тағы да ешқайда шыға алмай қалдым. Қолым босамады. Мен апаңның үйіне барып қайттым. А, барып қайттың ба? Жақсы болды ғой барғаның. Жағдай қалай екен, ауырып қалмап па? Азық түліктері бар ма екен? Апаңның денсаулығы керемет. Тоңазытқыш толған тамақ, евро ремонт. Бір сөзбен айтқанда,
жағдайы біз ойлағаннан да керемет. А, түсінікті. Онда неге хабарласты екен? Білмеймін. Маған сенбесең, өзің барып көруіңе болады. Жарай, жарайды. Жағдай жақсы болса болды онда. Бақытым бала кезінде сондай мейірімді еді. Адамға жан ашып, қамқор болғысы кеп тұрады. Оған қарағанда шаттық мазасы да өйді. Оның үстіне бала кезінде көп ауырды. Әкелерінен ерте айырылып, жалғыз қалсам да, осыларды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, қатарларынан қалдырмай жеткізсем деп армандаушы. Сол арманыма қол жеткіздім. Екі ұлым да бизнесмен, табысты азаматтар. Шүкір, шүкір. Немере сүйдім. Кішкентай ғой. Күнім менің кішкентай құшаққан. Өй, балақан. Баяғыда дейма, өзіміздің балаларымыздың кішкентай кезі есімізде жоқ. Құлықтар тіптен ұмытып қаппыз ғой. Ал қазіргі балалар бәрін іштен туып біледі ғой. Айтпа, айтпа. Менің ана бақытымның кішкентайы. Немеремді айтам. Тіпті сол ұялы телефонмен сөйлесуді біледі. Әлі. Анада бақыттың компьютеріне өзі қосып алып, киносын көріп отыр дейді. Ойпырмай, іштен оқып туады ғой бұлар қазір. Айтпаңыз. Өткенде келіңіз келіп кетті ғой деймін, ә? Иә. Түсте асығып келіп кеткен. Өзім де ойлап едім, асығып келді ма деп. Амандассам айтып, қағып соғып өтті да. Енді асығып бар жатып байқамаған шығар. Мүмкін. Маған азық түлік, дәр-дәрмек әкеп беріп кетті ғой. Жақсы болған екен. На менің келінім мен балам. Түскі-зүліске келі алмайды, на қаланың кептелісі деген бір қиын болды ғой өзі. Жұмыстан кешігіп қалса, ұят. Айтпа, айтпа. Бұрын немеремді алып келіп тұрушы еді. Қазір қол тимейді. Оның үстіне ана немеремді балабақшаға беріпті. Қазір бұлар қызметкерлер сияқты демалыс күні ғана демалады ғой. Қазір заман сол болып кетті ғой өзі. Оларды да түсінуге болады. Не болды? Неге ұйықтамай жүрсің? Бақыт, ертең жексенбі автосалонға барып көлік қараш. Ол жерде не бар екен? Біреуіне тегін көлік берем деймін? Көлігімнің ескіріп кеткенін байқамай қалыппын. Бүгін жұмыста жанар тура алдыма су жаңа көлігімен
Мерседеспен тоқтаған кезде ұяттан жерге кіріп кете жаздадым. Ұяттан? Ұмытпасам, сенің көлігіңді де алғанымызға бір екі жыл ғана болған жоқ па? Сенің көлігің де жап-жаңа. Қайдағы жап-жаңа? Оның ескірген дизайнын білуге болады. Оның үстіне мен бизнесменнің әйелімін дегенде. Көліктеген баратын жеріңе аман есен бұзылма жеткісе болды емес пе? Оны жыл сайын ауыстыру не қажеті бар? Қажеті бар. Сонда сен жаңа көлік алғың келіп отыр ғой? Әрине. Онда да көлігіңді сатты. Оған уақыт жоқ қой, бақыт. Майра, менің де уақытым жоқ. Құрылыс нысандарын уақытында тапсыруым керек. Көріп жатырсың ғой бәрін. Жаяу жүргенде көлік дейді ғой тағы да. Сен де біреу ірі компанияның президенті дейді ғой. Жарайды, қойшы ол осы. Сен үшін сол бір аса маңызды нәрсе болса бір шешімін табармыз тағы. Таң атпай, бұл күн екен. Шаттық балам екен. Ой жарығым. Алло, балам, қалың қалай? Аман есенсің ба? Апа, қалайсыз? Денсаулығыңыз жақсы ма? Ояу ма едіңіз? Иә, біз жақта жеті болды ғой. Ой жарығым сол. Қалай, жұмысың бәрі жақсы ма? Апа, менде бәрі жақсы. Бүгін үлкен жобаға қол қойдым. Бизнесіміз дамып келеді, апа. Ей жарығым, құтты болсын, құтты болсын. Апа, әу. Сіз туралы жайсыз түстер көріп жүрмін. Бүгінде мазасызданып ояндым. Содан сізге хабарласып отырған. Ой, құлыным, ау сол. Сені жиі ойлағанымнан түсіңе кіріп жүрген ғой, құлыным. Уайымдайтында ештеңе жоқ. Өзің қашан демалысқа шығып келесің? Апа, қазір компаниямды тасап кете алмаймын. Айтқандай, сіздің есеп шотыңызға біраз ақша салып қойдым. Бір жағынан соны да айтайын деп хабарласып отырмын. Ой, балам-ау. Рахмет, рахмет, бірақ мені бақыт ететін ақша емес. Сендердің қасымда болған сәттерің ғой, құлыным. Рахмет. Жақсы, апа. Өзіңізді күтіңіз. Иә, мен уайымдама, құлыным. Уайымдама. Бәрі жақсы. Алыста жүр көзіне. Уайымдайды ғой. Ай сайын ақша салғанын қоймайды. Баяғыдағыдай. Пенсиясын кешіктіріп алады деп ойлайтын шығар. Ей жарығым ау. Аман жүрсе болды. Иә, бізде соған өте қуаныштымыз. Құрылыс нысанын бүгін аяқта бүгін өткіздік. Соған қуанып жатырмыз. Рахмет, сізге де үлкен рахмет. Сау болыңыз, аман болыңыз. Алло, Майра, сәлем, көңіл күйің қалай? Неменеге аяқ астынан менің көңіл күйім сұрап қалдым? Қойшы енді болды, сен маған әлі ренжіп жүрсің бе? Жарайды енді ренжіме. Мен сенің ана өткен жолғы өтінішімді орындайын деген. Үшін ба? Сонымен сен маған бүгін ерекше қуаныш сыйламақсың ба? Иә. Қандай керемет. Жарайды онда. Автосалонда кездесеміз. Қыздар көбінесе көлемі шағын көліктер таңдайды.
мына көлікті көріңіздер. Мен сонда арзан көлік мінетін адамға ұқсап тұрмын ба? Майра. Мен соңғы үлгідегі ең қымбатын таңдаймын. Жарайды, таңдау жасап болған соң айтарсыздар. Құжаттарыңызды рәсімдей берейін. Жақсы. Майра, мынау неге ұнамайды саған? Жап жақсы, қараш. Шалтыра бақтыр өзі. Мынаны көрсеші ма? Түсін алмай ма? Алло. Жанар, қалайсың? Я, мен автосалонда жүрім. Бақыт маған су жаңа көлік сыйлыққа тартты. Мхм. Сол, сен мен көптен кездеспегесін, менің көлігіммен сұлық салонына барайық деген бе? Майра, ниетіңе ризамын. Бірақ біз отбасымызбен Дубайда демалып жатырмыз. Ата-аналарымызда, қасымызда. Келесі жолы барайықшы. Жарай ма? Хабарласып тұр. Жақсы. Енді нелер бұл? Нелер бұл? Алло? Майра? Алтыным ау, қалдарың қалай, жақсы ма? Иә, айта беріңіз. Армандалып, үйге келсеңдерші. Құлыншағымды сағынып кеттім. Сендердің жақсы көретін тамақтарыңды әзірлеп қояйын. Ергіп отырсы ғой деймін. Қарағым ау, о не дегенің? Енді кейінгі кезде бір жаман түстер көріп, мазам болмай жүр. Енді жаманыз көрсеңіз, біздің мазамызды алмай психологқа барыңыз. Майра, айналайын. Құлың боп кетейін. Ең болмаса ана кішкентай құлыншағымда кеп бір ескетіп кетсеңдерші. Көрмегелі бірнеше айдың жүзі болды ғой. Бүгін қолымыз тимейді, бара алмаймыз. Алло? Алло? Алло, тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Мен аға лейтенант Асқат Абдулаевпын. Қалима Салықова сіздің анаңыз ба? Иә. Өкінішке орай қайғылы жағдай орын алды. Не? Анам аман ба? Сөйлесуге уақыт жоқ, тезірек жетіңіз. Бақыт мырза, өзіңізге бекем болыңыз.
сонда қалай болған? Көршілер газдан қорқып өрт сөндіру қызметіне хабарласқан. Анаңыз газды өшірді ме деген. Әйтеуір өрттен аманбыз. Сонда газдан уланған ба? Оны әзірше білмейміз. Анаңыздың неден қайтыс болғанын медициналық сараптама анықтайды. Басқа да жаңалықтар болса өзіңізге хабарласамыз. Енді жұмыста шүйе көштің бе? Есіңді жиып үйге қайтшы, бұлай жалғасқан қаламаймын. Сен өзім мына жерге не үшін келдің? Маған ақыл айту үшін келдің бе? Үйге қайтшы. Сөйлемеші маған. Біздің отбасымыздың осындай бақытсыздыққа ұшыраған дәл мына сенің кесірің. Егер сенің жүрегіңде бір кішкентай ғана мейірім болған болса, біз осындай сәтсіздікке ұшырамас едік. Бәрі сенің кесірің. Анаңның үйінде болған жағдайға мені кінәлап тұрсың ба? А? Сонда мен кінәлімін ғой, ә? Сөйлемеші дедім ғой маған. Баршы! Әсел! Мен саған айттым ғой, маған бірдеме керек болса өзім айтамын деп. Түсінбейтін несі бар? Саған айт не айтпа не бәрі бір екен. Сөйлеме маған! Арман, кеттік. Түрші. Бақыт мырза, сот медициналық сараптаманың қорытындысы бойынша анаңыздың газдан уланбағаны дәлелденіп отыр. Түсінбедім. Сонда бұны мен не айтпақсыз? Анаңыз кісі қолынан қаза тапқан. Қалай сонда? Кім? Есікті қалай ашқан? Есік бұзылмаған. Анаңыз ол адамды таниды. Сондықтан есікті өзі ашқан. Анаңызды буындырып өлтіріп, газдан уланған сияқты етіп, қылмысын жасыруға тырысқан. Қайрадан ашымай. Қалай ғана алданып қалдың екен. Енді не істейміз? Бақыт мырза, анаңызды қалай қорған бола алмадыңыз? Соны түсінбеймін. Бай беделді азаматсыз. Өкінішті әрине. Өзіңізге бекем болыңыз. Майра, бұл өмірде өзіңнің қара басыңнан басқа да мәселелер бар екенін сен қашан түсінесің? Соны айғайламай айтуға болатын шығар енді. Менің адам газдан уланбаған. Оны біреулер әдейі өлтірген. Сен білесің бе соны? Енді өлетін адам өлді ғой, бәрібір емес пе? Сен аузы басын қисаймай осыны маған қалай айтып отырсың? Мен осы уақытқа дейін осындай адаммен қалай тұрып келгенмін? Сен не деген жексұрын адамсың өзің? Бай балам саған ештеңе шықпайды, болар іс болды. Осы күнге дейін қарт анамды аялдың орнына. Сол кісіге жақсылық жасап, соған қамқор болдығына мына сенің айтқаныңды ғана істеп келіппін. Не деген ақымақ болғанмын? Саған кеткен қайран өмірім, қайран уақытым. Бақыт, сонда менің әдемілігім ше, жастығым ше, оны кім қайтарады маған? Сен не айтып отырсың? Сенің жексұрын адам екенге мен осы уақытқа дейін білмей келіппін. Қалай ғана сенімен тұрып келгенмін мен осы уақытқа дейін. Мен сенімен бір күнде, бір минутта тұрғым келмейді. Мен де сенімен тұрғым келмейді, жоғалшы. Сен сияқты маскүнем маған керек емес. Мен әді бұл жерге ораламын. Сен сияқты жексұрынмен, өз пайдасын ғана ойлайтын адамға мен бір күнде баламды қалдыра алмаймын. Балаңды алып кете бер. Оның керек болып тұрғаны маған да шамалы. Сәл ертерек келгенімде, мұндай бақытсыздыққа жол бермес едің. Аналарың сендерді сағынып,
аңсаумен болды ғой. Анамды жиі көрішмедіңіз? Иә. Осы орындықта екеуміз әңгіме айтып отыратынбыз. Менің немереме қызығатын. Иә. Жалғыз немересін қатты жақсы көретін едім. Бақыт қайғырып, араққа салынып кетті деп естідім. Отбасынан да, бизнесінен де айырылыпты. Сондай сыйлы азамат еді. Қалай сондай күйге түсіп жүр? Ол осы бақытсыз жағдайға өзін кінәлейді. Майра да ажырасып кетті. Осының бәрі менің жанымды жегідей жейді. Анам тым болмаса, о дүниеде қиналмасын деп өзімді әрең ұстап жүрмін. Анаң енді қайтып келмейді, балам. Ана бақыт пен баласына енді сен қамқор бол. Иә, қолымнан келгенше көмектесем. Рахмет. Ал анаң риза болсын, тыныш жатсын десеңдер, өздерің өздерің бекем болыңдар. Ал балам, ақ жол саған. Қалмыңыз. Тоқташ, тоқташ, бауырым, тоқташ. Негеш, сен мен кім екен білесің бі? Негеш, тоқташ, тоқташ. Мен жауызмын мен. Мен қаныштер. Сендер менің жалғыз анама естіген білсендер ғой. Ha ha ha.